Алматы облысындағы 350 мектепте өз ағашыңды өсір акциясы өтті. Бір мезгілде 450 мыңға жуық оқушы қатысты. Таза Қазақстан акциясы аясында арнайы құтыларға шырша тұқымын екті. Жамбыл ауданындағы ұзын ағашты орналасқан нөмірі 1-ші мектеп лицейінің биология пәні мұғалімі өзге аудандардағы мектептермен онлайн байланысқа шығып, шырша тұқымын егу және оны күтіп баптау тәсілі бойынша шеберлік сағатын өткізді. Облыс орталығынан келген меймандар жүзтүп Раушан гүлінің көшетін ала келіпті. Сыйға берілген гүл көшеттері мектеп лицей ауласына егілді. Табиғат біздің бәріміздің қорғаушымыз. Осы экологиялық мәдениетті арттыру мақсатында біздің Қазақстанымызда қазір Таза Қазақстан акциясы жүріп жатыр. Оған барлық өңірлер белсене қатысып, түрлі игі істер атқарып жатыр. Олардың қатарында біздің мектеп те бар. Әрбір егілген ағаш, өскен өсімдік біздің адамзат үшін өте пайдалы. Жер тоңы шыбып, көк дүркірей бастаған кезде шыбық қадап, тал егу ол сауапты деп аталынады негізінен. Соған байланысты біз қазіргі таңда шыршаның тұқымдарын алып отырғыздық, сонымен қатар бағана гүл тұқымын отырғыздық. Осылардың барлығы осы біздің ата-бабамыздан келе жатқан қоршаған ортамызды қорғау мәселесі бойынша экологиялық проблемалар шешу мақсатында қолданылған бір акция деп ойлаймын өзімнің ойымша.